안녕하세요. сізбен бірге бүгін Роуз. Бүгін бізде тоже бұл платный тапсырыстардың бірі BTS пен аватарка болатын. Мен BTS пен аватарка жаса дегенде мен қандай фотомен жасарымды білмей қаламын. Сосын кейін бүкіл фотосет, бүкіл новойдан шыққан суреттерді іздеймін. В общем, бұларда фото көп болғанмен, мне кажется, тапсырыс бергендерден сұраймын, маған фото жіберіңіздер өтініш деп. Неге? Өйткені мен білмеймін қандай фотомен жасау керек екенін. Өйткені бұл ұнауы да мүмкін, ұнамауы да мүмкін. И в общем, осылай осы фотоларды есіме түсіп кетті осы фотосет болғаны туралы, и мен осы фотосеттегі суреттерді алдым. В общем, бұл жерде бүкіл фотолары нормально, просто беттеріне артқы жақтан текст қойып тастаған. Маған больше всего ұнамайтыны фотоның бетіне, мысалы камбэк болған кезде кейбір камбэктердің атауларын алады да бетіне прям дәу қылып жазып тастайды, либо SM-да қазір почти Бекхён дегенде ол оның фотосымен мен аватарка шығарған жоқпын, но олар SM деген дополнительно фотолар шығарады. Бұл жерде можно бұрынғы фотоларды қолдануға, но по мне я хочу новый фотоларды қолдануға. Мен өйткені одно и то же фотомен қайта басқа аватарканы істеу маған оңай емес. В общем, бірдей суретті алып, әртүрлі дизайнда бір фотомен жұмыс істеген бұл қызықшылық әкелмейді. И тема да одно и то же бола беруі мүмкін. Сондықтан да мен осы фотосет есіме түсті. Бұл жерде маған ұнамайтыны Джонгуктың фотосы. Өйткені ол бүкіл бетіне жасалынған, сондықтан да мен ойладым, бұны қалай істесем бүкілін бір основаға салам деп. Сосын бұл групповой фотоны көріп қалдым да, значит, основаға групповой фотоны алып, сосын кейін наоборот істедім да, и олардың бір-бірден түскен фотоларын, индивидуально түскен фотоларын алдым да, шет-шеттеріне қоя салдым. В общем, бұл жерде сондай идея қолданылды. Әрине, групповой фотоны қою оңай емес, особенно если сол суреттің фоны ақ болса. Менде негізі дайнамайтпен негізі тоже новый компактағы фотолармен жасалынған болды, бірақ мен оған үлгермей жатырмын, тоже озвучка жасап. Почему-то мен бұрынғы аватаркаларыма переключаться еткенмін, бұрынғы жасаған, и сол бұрынғы жасаған аватаркаларымды ютубқа шығарып жатырмын. Вообще не в тему. И уақыт өтіп кеткен кезде тоже сондай бірдеңелер и не в тему, в общем. Бұл жерде мен уже фотосеттерінен алып, каждыйын қиып қойып атқан кездерім. В общем, бұл жерде тоже видео 3-4-ке бөлінген. Неге? Өйткені менде фотошоп, как всегда, қуат. Фотошоп қуат дегенде менде компьютер көтере алмайды фотошоптың ауырлығын. В общем, жайғып бүкіл суреттерін қиғанын мен көрсетемін бір-бірден. В общем, бұл фотосет маған ұнады. Джонгуктың фотосынан басқа, өткен Джонгуктың фотосында и Джиминнің басында бүкіл әріп жазып тастаған variety деп, сосын кейін variety ма, қалай өзі. В общем, мен оларды көрінбейтіндей етіп қолдандым, и каждый суретті қидым. Бұл менде уже біраз уақыт алды. Соңғы кезде мен аватарка 3 сағат, 4 сағат жіберетін болғанмын. Мысалы, сағат 9-да бастасам, примерно 12-де бітіремін. Это вообще ужас. И тағы бір аватаркаға менде уақыт жетпей қалады. Немесе басқа және суббота күні менде какой-то жұмыс пайда болады. И всегда так. Вот, видно фотосы өте керемет. В общем, одан кейін менде табылған фондар болды. Готовый мен оны іздеп тауып қойған фондар. И мен сол фондарды алдым да қойып көрдім. Примерно мен 5-6 штук бірінші фон іздеп таңдап қоямын. Сосын кейін қайсысы сәйкес келеді, сол фондармен жұмыс істеймін. И менде фондар идеально келді. Кейбірлерінің нелерін алып тастадым ана жерде, кейбір нелермен жазылған. Бұл жерде 3 фон, 2 фон қолданылған, 2 текстура, и 2 текстурадан кейін бізде әдемі цвет беріп тұратын. Сол цветовой фон насыщенность и в общем цветовой коррекция ма? Қалай жүреді?
Выборочная коррекция цвета. В общем, топтың атауы, и все, бәрі нормально. Маған осы жұмысым ұнады. Маған ұнады. Өте әдемі шыққан. Сіздерге ұнады деген үміттемін. Менімен бірге болғаныңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Роуз. Коммент, лайк күтемін. Подписка обязательно. И 안녕. сау болыңыздар. I never think, I never know. I'm stuck and left alone. I've been lost, I've been fine. My cause is not defined. Won't you kiss me?